Сәлеметсе балалар, келесі физика сабағын бастайық. Алдыңғы сабақта біз тербелу қозғалыс және оның параметрлерін қарастырдық. Бүгінгі сабақта біз тербелу қозғалыстың параметрлерін математикалық маятниктің көмегімен зерделейміз. Алдымен өткен сабақты тест арқылы қайталап алайық. Бірінші сұрақ. Тербеліс периодының белгіленуі. А жауабы W әріппен, Б жауабы Q әріппен, С жауабы Т әріппен, Д жауабы Ж әріппен. Екінші сұрақ. Тербеліс жиілігі дегеніміз. А жауабы. Кене қозғалысы толық қайталанып отыратын ең аз уақыт аралығы. Б жауабы. Өте аз уақыттағы тербелістер саны. С жауабы. Бірлік уақыт ішіндегі тербелістер саны. Д жауабы. Бір минуттағы тербелістер. Үшінші сұрақ. Тербеліс амплитудасы дегеніміз. Дененің тепе-тең күйі. Б жауабы. Дененің тербеліс күйінен ауытқуы. С. Дененің тепе-теңдік күйінен ең үлкен ығысуының мәні. Д жауабы. Дененің тепе-теңдік күйінен ығысуы. Төртінші сұрақ. Математикалық маятник дегеніміз. А. Созылмалы жіп. Б. Созылмайтын салмақсыз жіп. С. Созылмайтын салмақсыз жіпке ілінген кішкентай ауыр жүк. Д жауабы. Созылмалы салмақсыз жіпке ілінген кішкентай ауыр жүк. Бесінші сұрақ. Математикалық маятниктің периоды келесі шамаларға тәуелді болады. А. Ұзындыққа. Б. Еркін түсу үдеуіне. С жауабы. Ұзындық пен еркін түсу үдеуіне. Д. Қатаңдыққа. Тест сұрақтарына жауап берсек. Тербемелі қозғалыс туралы фактілерге true және false әдісі арқылы жауап берейік. True дегеніміз дұрыс, false дегеніміз бұрыс деген. Бірінші факт. Жылан тербелмелі қозғалысының арқасында жыл жейді. Екінші факт. Тербелмелі қозғалысының арқасында балықтар малтайды. Үшінші факт. Қанаттарын тербелісімен құстар ауада ұшады. Кестеде қанаттарын тербелістер саны көрсетілген. Төртінші факт. Жүрек табиғаттағы ең керемет тербелмелі жүйе. Біз қысқаша тербелмелі қозғалыс туралы мәліметтерді қайталадық. Енді номер 5-ші зертханалық жұмысты орындайық. Жұмыстың тақырыбы математикалық маятниктің көмегімен тербелістерді зерделеу. Жұмыстың мақсаты математикалық маятниктің периодын жиілігін біліп, еркін түсу үдеуінің мәнін анықтау. Математикалық маятниктің тербеліс периодының формуласынан еркін түсу үдеуін табуға болады. Ол формуламен көрсетілген. Бізге келесі құрал жабдықтар керек болады. Штатив, жіпке ілінген жүк, секундомер, өлшеуіш, лента. Біз виртуалды лабораторияны, зертханалық жұмысты виртуалды лаборатория арқылы орындаймыз. Біз осы лабораториялық жұмысты виртуалды зертханада орындайық. Бағанағы тест жауаптарын осы жақтан табуға болады. Периодты тәртіппен белгілейміз. Өлшем бірлігі секунда. Келесі формула бойынша есептеуге болады. Период табу үшін кішкентай тені энға бөлеміз. Т дегеніміз уақыт. Н дегеніміз тербелістер саны. Жиілікті ню деген әріппен белгілейміз. Өлшем бірлігі бір бөлінген секунда немесе герц. Жиілік бізде периодқа кері шама болғандықтан оны мына формула арқылы есептеуге болады. Бізге келесі құрал жабдықтар керек болады. Штатив немесе тұрғы деп айтамыз оны. Жіпке ілінген жүк, секундомер және өлшеуіш лента. Бізге міне керекті құралды жинап берді. Мына жіп бізде жіптің ұзындығы былай өзгереді. Бізде міне сағат тұр, міне кесте. Жұмысты орындайық. Жіптің ұзындығын 20 немесе 30 сантиметр алыңдар. Біз 20-ға балайық. Мына жаққа 20 деп жазайық. Ол бізде сантиметрмен жазамыз. Сендер үйде сантиметрді метрге айналдырып кестен толтырасыңдар. Келесі шарикті тепе-теңдік күйінен шығарыңыз дедім. П
Кириут дегеніміз міне балалар. Шарикті міне. Кепетендік күйінен шығардық. Ол қазір бұл қозғалады да, қайтадан алғашқы нүктеге қайтып келеді. Осыны кириут деп айтамыз. Енді біз 30 рет шариктің тербелгенін анықтап, уақытын қарайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Уақытты жазайық. 26 бүтін, 19. Тербелістер саны бізде 30 болады. Келесі. Жіпті 4 есе қысқартыңыз деді. 20-ны 4-ке бөлсек, ол бізде 5 болады. Алдыңғы сабақта біз айтқамыз. Неғұрлым жіп қысқа болса, соғұрлым периодта бізде азаяды екен. 5. Қайталайым сендерге, мен сантиметрмен жазып отырам, үйде сендер метрге айналдыру керексіздер. Тура алдындағы тәжірибе сияқты біз 30 толық тербелістер санын есептейміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 30. Так, уақыт бізде 14 секунд кетті. Тербелістер саны 30. Толтырдық. Үшінші міне. Жіпті 30 сантиметрге дейін ұзартыңыз. Енді бізде балалар. Период үлкею керек. Соны тексерейік. От сантиметрге балам. Жіпті. На жаққа 30 деп жазам. 30 сантиметр. Тура солай есептейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 33 секунд кетті бізде. Тербелістер саны өзгермейді. Енді міне біз период пен жиілікті есептеу керекпіз. Міне формулалар. Периодтың формуласы және жиіліктің формуласы. Енді сендер, балалар, үйде, мен сендерге осындай сипаттаманы қазақшасын жібердім. Біз бүгін осындай кестені толтырдық. Периодты есептейсіздер, мына жаққа жазасыздар. Жиілікті есептейсіздер. Және сендер үй жұмысын орындау керексіңдер. Үйде сендер зертханалық жұмысты аяқтайсыңдар, кестені толтырасыңдар, қорытынды жасайсыңдар. Сендерге жұмыстың мен мақсатын еске сала кетсек, біз бүгін еркін сөйлеу мәнін табу керекпіз. Біз білеміз. Еркін сөйлеу бізде 9,8 метр бөлінген секунд квадрат шығу керек. Сендерге жоқтап алғанда сонда мән шығу керек. Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.